Ассаламалейкум достар, қазір біз Қаракесектің Қораған гүлінің гитарада бар есі және де барымен ойнап үйренеміз. Разборды бастамас бұрын өзімнің Алматыдағы шағын студиямен таныстырғым келіп отыр. Міне осындай шағын студия. Бұл жерде біздер сурет сабағынан гитара және де домбыра курстары бойынша сабақ өтеміз. Егер сіз Алматы қаласынан болсаңыз және де сізге қызық болса, домбыра үйренем немесе гитара үйренем, әлде сурет салып үйренем десеңіз, онда төменге сілтемені қалдырып кетемін. Инстаграмнан соған өтіп көре аласыз студияны толықтай. Ал енді разборымызды бастайық. Бұл әннің барис аккордтары мынадай: EM, одан кейін C, одан кейін AM, сосын B7 немесе H7. Осы төрт аккордты былай-былай ойнап біз ойнай аламыз. Сол енді. Так, келесі баримен. Кстати, бұл оригинал аккордтары. Барисіз оригинал аккордтары. Егер де оригинал аккордтарды баримен ойнайын десеңіздер, онда EM-ді мына жерден ұстайсыздар. Баримен, яғни барині 7-ші латқа қойсыздар, мына жерде AM сияқты ұстайсыздар. 2, 4, 3. Бұл EM аккорды болады. Бари. Одан кейін келесі C деген аккорд. C деген аккордқа түсу үшін біз бір латқа төмен түсеміз де, мына жақта көтереміз 3-шіге, 5-ке, 4-ке. Одан кейін AM-ға бару үшін біз жоғары көтерілеміз, 5-ші латқа қоямыз, сосын мына жақта 2 саусақты 4 пен 5-ші струнға қоямыз. Одан кейін B деген аккордқа немесе B7 деген аккордқа бару үшін жаңа айтқан былай төменге түсеміз 7-ші латқа, сосын мына жақта былай ұстаймыз. То есть біз былай ұстадық, мына 2-ші саусағымыз не болды? Бос болды. Енді былай түсеміз төменге. Сол кезде B деген аккорд шығады. Немесе мынаны алып тастасақ, мына кішкентай саусақты алып тастасақ, бізде B7 деген аккорд шығады. Ал егер сіздер AM-мен бастап үйреніп қалсаңдар, онда мынандай түрі бар: AM, одан кейін F, және DM, одан кейін E. Яғни осы төрт аккордпен де ойнауға болады. Негізі ойнауға болатын түрлері көп. Бұл жалпы барлық әндерді. Сонан мен сіздерге міне EM-нен басталатынын көрсеттім. EM, C, AM, B7. Одан кейін баримен көрсеттім, баримен ойнайтындарға, және де AM-мен басталатын үшінші нұсқа. Өздерің ыңғайлы біреуін қарайсыңдар. Жалғастырайық. Мына жақта біздер қағыста 8-ді ойнаймыз. Стандартты емес 8-ді. Төмен, төмен, жоғары, төмен, жоғары, төмен, жоғары. Осындай. Төмен, жоғары, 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 төмен, жоғары, төмен, жоғары. Так, енді текстқа қарап үйренейік. Мен сіздерге барисіз аккордтармен 2-3 жолын ойнап көрсететін боламын. Сосын бар аккордтармен жалғастырып алып кетемін. Батып кете, сені көрсем жүрегімнің түбіне, тартасын өткен күннің түбіне, тартасын өткен күннің түбіне. Тастап өткен күнім, қорап соққа жеткен гүлім, өткен бастап ұйқысыз түнім, таңдырғай деп өткен ой, мұңға батып тағдан өттіздің, ұқсап қалды жүрегім ессіздің, жапырағына қураған күзді. Маған бер оны жұбатып алым, маған бер оны жұбатып алым, қадірлей қабірге дейін. Маған бер оны жұбатып алым, маған бер оны жұбатып алым, қадірлей қабірге дейін. Бұл әннің тексті мен аккордтарын телеграм-каналға салатын боламын, сол жерден көретін болсыңдар. Міне достар, осылайша Қаракесектің соңғы уақыттағы хит әніне разбор жасадық. Үйреніп алыңдар, және де сәттілік бәріне. Және келесі разборда көріскенше.